Солтүстік Қазақстанды қоғам белсенділері болып жатқан оқиғаларға сабырмен қарауға және қандай жағдай болмасын арандатушылыққа берілмей заңсыз шерулерге шықпауға шақырды. Елімізде жүйтін, реттейтін, қалпына келтіретін дүние көп ағайын. Қалай болса да, көзіміздің қарашығындай елдің берекесін сақтап қалу біздің міндетіміз, парызымыз. Сондықтан да, мынау қазіргі жағдайды әрбір саналы азамат сабырлық сақтау керек. Еліне билікке сенім арту керек. Президентімізге қазір осы елдің тұтастығын сақтап қалуға барлық ел болып көмектесуіміз керек деп ойлаймын. Және қазіргі мынау көзіміздің қарашығындай сақтайтын мынау тұрақтылық, бейбітшілік, бір-біріне деген халықтың арасындағы арандатушылықты бүлік салғызбауға жол бермеу, барлығын ақылмен, парасатпен және сабырлықпен шешу керек. Соған шақырам ағайынды.